Аманат партиясының мүшесі мәжілісмен Аманжан Жамалов үкіметті зейнетақы жинағының жеткілікті шегін артыру мерзімін тағы шегеру досында. Ол бұл қадамды кем дегенде осы жылдың аяғына дейін қалдырып, кейбір пайдалану шарттарын қайта қарау керек деп есептейді. Депутат сөзінше, зейнетақы жинақтарының бір бөлігін пайдалануға мүмкіндік беру бұл мемлекет басшысының идеясы. Ал оның шегін екі есе дерлік орынсыз ұлғайту іс жүзінде президент идеясының беделін түсіреді. Осы ретте депутат өзгерістің енуіне санаулы күн қалса да жанталасқан халықтың көп екенін алайда жауапты министрлікпен қор үнсіз отыр деп сынға алды. Қала берді Аманжан Жамалов зейнетақы жинағын тағы басқа мақсатта пайдалануға жол ашуды ұсынып отыр. Алдағы уақытта ең төмен жеткілікті шекті арттыру негізі ретінде жылдық инфляцияны пайдалану керек. Мұны жыл сайын ескеріп отырған жөн. Сонда азаматтарға нені күту және қалай жоспарлау керектігі түсінікті болады. Бұған қоса, дағдарысқа қарсы және әлеуметтік шара ретінде азаматтарға зейнетақы жинақтарын автокредиттерімен тұтынушылық кредиттерін өтеу үшін пайдалануға уақытша рұқсат беруді ұсынамын.